Сәлем достар, бүгін сіздермен плов жасаймыз. Етті жуып төртбұрыштап турап аламыз. Пиязды төртбұрыштап турап аламыз. Сабызды жуып тазалап төртбұрыштап тураймыз. Қазанымызға сұйық май құйып, етті қуырып, қайнатып аламыз. Қуырылған еттің үстіне сәбіз бен пиязды салып, қуырып аламыз. Ыстық суды құйып, 35-40 минут қайнатып аламыз. Күрішті жақсылап жуып аламыз. Куркуманы бұрышты қосып, жақсылап араластырып аламыз. Күрішімізді салып, араластырамыз. Күрішке суымызды құйып, араластырып, етіне чеснок саламыз. Етін салафанмен жауып, қаппағын жауып қоямыз. Су таусылғанша қайнатып аламыз.